Армысыздар, эфирде жаңалықтар. Күннің айшықты оқиғасы біздің топтамамызда. Студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Қарағандылық сот шешімін орындаушылардың қателігінен жетім үйінің түлегі кішкентай баласымен далада қала жаздады. Баспананы заңсыз иемденген тұрғындарды шығарамыз деген сот орындаушылары қара тізімге іліккен үйде өзге адамның тұратынын бүгін ғана байқаған. Дінді қатты ұстанатын отбасы балаларына сіреспе ауруына қарсы екпе салудан бас тартқан. Арада бір жыл өткенде кішкентай бүлдіршінде аталмыш аурудың белгісі пайда болған. Отандық тауарлар қымбаттамайды, тек сырттан әкелінетін өнім бағасы ғана құбылып тұрмақ. Баспасөз орталығында бас қосқан шенеуніктер осындай мәлімдеме жасады. Қарағандылық сот шешімін орындаушылардың қателігінен жетім үйінің түлегі кішкентай баласымен бірге далада қала жаздады. Баспананы заңсыз иемденген тұрғындарды шығарамыз деген сот орындаушылары қара тізімге іліккен үйде өзге адамдардың тұратынын бүгін ғана байқаған. Кесірінен есікті бұзып кірген мамандар баспананы босатуды тоқтатып, сот шешімін қайта тексеретін болды. Жалғыз бастана Наталья Хамикова 9 шаршы метрлік бөлмені осыдан 13 жыл бұрын әкімдіктен алғанын айтады. Жетімдер үйінің түлектеріне заң бойынша берілуі тиіс екі бөлмелі пәтердің орнына аядай осы баспанаға да көндім дейді. Бірақ пәтерді шатастырған сот орындаушылары оның да есігін бұзып тасталқанын шығарды. Мен прокуратурада болдым. Үйде 5 жасар балам болған, әлі қорқып отыр. Сот шешімін орындауға құлшынған мамандар 100-ші пәтерді Дүйсенбековтар отбасы заңсыз емденгенін айтады. Баспананы өз еркімен босатуға уақытта беріпті. Бірақ пәтерде жетімдер үйінің түлегі тұратынын сот орындаушылары бүгін ғана байқады. Ее в суд вызывали, решение суда же есть. А что вы говорите? Вы теперь ее не знаете, как будто бы? Решение суда есть, да. Ну а что? О выселении вас. Какого вас? У вас именно Дюсенбековым. Сотой, да? Сотой? Но она не живет. Живет сотой, дедоновская девочка живет. Ал есікті бұзып, орнына жаңасын қоямыз деп жоспарлап келген сот орындаушылары қателескендерін пәтердің жоспарына асырды. Үкімді орындауды тоқтатқан жауаптылар құжаттарды қайта тексереміз деп қалды. Сот шешімі бойынша 100-ші пәтерді босатуымыз керек. Бірақ ол үйдің жоспарымен сәйкес келмейді. Қазір біз сот шешімін қайтадан сотқа жібереміз. Сот шешімін қайта тексеру бір ай уақыт алатын көрінеді. Бірақ ол күндер аралығында жетімдер үйінің түлегі сот үкіміне ат үсті қараған мамандардың үстіне прокуратураға арыз түсіремін деп отыр. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Нұра ауданының тұрғындары діни наным сеніміне байланысты балаларына екпе салдырудан бас тартқан. Арада бір жыл өткенде 3 жасқа енді толған кішкентай бүлдіршін сіреспе ауруына шалдығып, аурухана төсегіне танылды. Екпе алмаған бүлдіршін 9 тамыз күні аурухананың жансақтау бөліміне түскен. Содан бері жасалған ем шаралардың арқасында баланың тырысқағы азайған. Қазір жағдайы орташа. Дәрігерлер діни көзқарастың қате пікірінен екпе салдырудан бас тартқан ата-аналар ауру зардабының қаншалықты ауыр болатынын түсінсе екен дейді. Бұл ауру негізі бұлшық еттерінің тырысуымен көрінетін ауру. Қазіргі енді ата-аналарға айтарымыз, балаларға екпе алдырту керек. Бұл осындай нәтижелер ауыр жағдайлар тумас үшін дер кезінде екпе алған дұрыс. Импортталатын тауар құны өскенімен отандық өнім бағасы қымбаттамайды. Керісінше олардың бәсекеге қабілеттілігі артады. Отандық бизнесмендердің айтуынша жаңа қаржы несие саясатына көшу кәсіпорындардағы жұмыс орындарын сақтап қалып, тауарларды бәсекеге қабілетті етуге мүмкіндік туғызып отыр. Бүгінгі күнге дейін елімізде тұтынылатын құрғақ сүт өнімдері негізінен Беларусь елінен жеткізіліп келген. Олардың бағасы жергілікті табиғи сүттен төмен болғандықтан тасымалданатын өнімге сұраныс жоғары болатын. Енді баға теңесетіндіктен халық табиғи өнімге басымдық бермек. Сондай-ақ доллар бағамының көтерілуі ішкі нарық үшін тиімді. Сондықтан елдегі инфляция баға саясатына әсер етпейді, дейді Төлеген Егенбаев. Шетелден өнім әкелетін кәсіпорындар алдағы уақытта қор жинау үшін еліміздегі шикізат өнімдерімен жергілікті тауарларды сатып алуға көшетін болады. Тіпті олар шикізатты шетелден әкелсе де үкіметте кәсіпкерлерді қолдайтын жоспарлар қарастырылған.
Еркін айналымға шығарылған теңге бағамының 4 күннің ішінде әзірге азық-түлік бағасы бір деңгейде ұстап отыр. Тіпті бұл туралы облыс әкімшілігінде күнделікті мониторинг жарияланып отырады. Тек сырттан келетін тауар тасымалының құны ғана өзгеріп отырмақ. Еліміздің дүниежүзілік сауда ұйымына мүше болуы импорт бағасын арзандататыны да ақиқат. Әлеуметтік тұтынушылық өнімдер бағасы көтерілген жоқ, ешбір өзгеріссіз қалды. Ал сырттан әкелінетін, мәселен, Ресей, Белоруссия елдерінен тасымалданатын өнімдер бағасында қандай да бір баға артықшылығы болады. Теңгенің еркін айналымға жіберілуі ақшаның құнсыздануы емес. Қайта теңгенің еркін бағамға көшуі ұлттық валютаны барынша жұмысқа қабілетті болуына жол ашпақ. Қазцентр электропровод компаниясы мамандарының айтуынша, Ресей рублі құлдыраған жарты жылдың ішінде өнімнің сату бағасының құнын 40%-ға жоғалтқан. Курс қазір еркін айналымға түскендіктен біздің өніміміз, біздің бағамыз шетелден келетін тасымалға қарағанда тиімдірек болады деп ойлаймыз. Осылайша жергілікті сауда үлесін арттырмақпыз. Қазіргі уақытта жағдай бір қалыпты дейді мамандар. Кәсіпкерлерді қолдауға арналған үкімет жоспары да барлығына бірдей емес, тек бәсекеге қабілетті бизнесті қолдайтын болады. Және ұлттық компания өнеркәсіптермен 5 жылға дейінгі ұзақ мерзімді келісім шартқа отырмақ. Сондықтан теңгенің айырбас бағамы нарық сұранысы негізінде және сыртқы макроэкономикалық факторларды ескере отырып қалыптасатын болады. Меруерт Балкиева, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Доллардың шарықтап теңгенің құнсыздануы қарағандылық кәсіпкерлерді жарылқап жатыр. Өйткені көрші елдермен бәсекеге қабілеттілігіміз артып, тауарымызды арзан бағаға беруімізге зор мүмкіндік дейді. Үкіметтен субсидия алып бизнесін дөңгелетіп отырған теміртаулық кәсіпкермен тілшіміз тілдесіп қайтқан еді. Қазақстан нарығында 2007 жылдан бері жүрген Водоканал Строй компаниясы су құбырларын жылыту тауарларын шығарады. Сұранысы өте жоғары материалды еліміздің 12 қаласына тасымалдайтын көрінеді. 2008 жылғы дағдарыстан оңбай таяқ жеген кәсіпорынды үкімет субсидиясы аяққа қайта тұрғызыпты. 2010 жылдан бері Самұрық қазына қорынан субсидия бөлінді. Соның арқасында өнімімізді шығарып, басқа кәсіпорындармен бәсекелестігімізді артып жатырмыз. 200-ден аса жұмысшысы бар кәсіпорын Ресейдің рублі құлдыраудың салдарынан өнім өтпей жатыр дейді. Тіпті сұраныс азайған, десе де отандық тауарды құптайтындардың арқасында жалақылары уақыты беріліп, жұмысшыларды қысқарту жоқ дейді. Бүгінгі нарықтағы доллар бағамының шарықтауының көмегі де осыдан көрінеді. Өйткені шетелге импорттау кезінде теңге арқылы ұтымдылық бар екен. Доллардың өсуі қарапайым халыққа тиімсіз болғанымен кәсіпкерлерге үлкен көмек. Өйткені ресейлік кәсіпкерлер Қазақстанда емін еркін арзан тауармен жүре алмайды. Біз оларға осымен тұсау бола аламыз. Кәсіпкер Экспо 2017 көрмесіне де өз өнімін ұсынып көрген, бірақ нарықта әлі шарықтай алмаған соң қабілеттілігі төмен екен. Сондықтан осы құлдыраудан аман шықса, бар мүмкіндікті пайдаланып, тұтынушы сұранысын жоғарылатуды көздеп отыр. Гүлнәзия Мирханқызы, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облысымызда көктемгі су тасқынан зардап шеккен тұрғындарға уақытылы көмек беру өз жалғасын табуда. Бұқаржау ауданындағы Шешенқара ауылында зардап шеккендерге 1,566,000 теңге көлемінде материалдық көмек көрсетіліп, күрделі жөндеуден өткен баспанаға қолдары жетті. Ауылдағы тұрғындардың мерейлі қуанышы толығырақ тілші бейнематериалында. Су тасқынынан зардап шеккен тұрғынның бірі Ардақ Қыстаубаева. Бүгін ол өте қуанышты күйде. Көктемде өткен табиғи апат оның баспанасын жарамсыз қылған. Ал бүгін күрделі жөндеуден өткен тұрғын үйінде мерейлі мереке, себебі ұлының туған күнін тойлап жатыр. Ауыл тұрғынының айтар алғыстары да мол. Қазір міне жағдайымыз жақсарып, сондай үлкен жақсы үйге қол жеткіздік. Енді бізге көмек көрсетіп жатқан енді үкіметке рахмет. Соның ішінде енді әрине біздің ауылымыздың әкімі жүгіріп осындай кеткен шыққан шығынымыздың орнын толтыруға көмектесті. Ең біріншіден осы Шешенқара ауылының халқына рахмет айтқым келеді. Барасын бөлісіп жеп алғашқы көмек көрсетті. Ауылдағы тасқын аймағына 8 үй түскен. Үйлердің хал ахуалын тексерген сараптамашылар 3 үйдің және 2 бөлменің жарамсыз болғанын айтқан. Барлығы 5 отбасы зардап шеккен. Көмек барысында жарамсыз болған 3 үйге күрделі жөндеу жүргізіліп, табиғи апаттан зардап шеккен отбасыларға мамыр мен тамыз айлары аралығында үй жалдауға өтемақы да төленген. Соның 243 үйдің ішінде 8 үй судың астына кетті. Соның ішінен мынау экспертная комиссиямен 5 үй жарамсыз деп танылды. Сол енді мына үш үйге бөлек көмек берілді. Ол үйлер әлі тұр, жақсы, мықты деп эксперттердің айтуы заключение бойынша.
Ауыл әкімінің сөзінше, зардап шеккен тұрғындардың өтініші бойынша берілген баспаналар сатып алынған. Ал тұрғын үйді таңдап алу тұрғындардың өз еркіне берілген көрінеді. Айта кетейік, берілген үйлерді сатып алу үшін облыстық қоғамдық қордан 8 миллионнан астам теңге жұмсалған. Нұрлат Қонысбай, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Спонсор показа Galaxy Group, производитель продукции торговых марок Алюгал, Галвин, Херкюль. Галвин. Оконные системы А-класса. Долговечность 60 лет. Галвин. Морозостойкий, надежный, прочный. Для тех, кто ценит качество. Ал тоқтап тұрған кәсіпорындар жұмысы қайта жаңғыртылып жатыр. Соңғы 7 айдың ішінде 387 адам жұмыспен қамтылып, өндіріс орындары шығарған өнім құны 2,5 миллиард теңгені құраған. Сондай-ақ қазіргі уақытта өте маңызды болып табылатын инфляция деңгейі де тілге тиек болды. Түрленіп отыратын баға бәсекесі себепсіз өсіп жатқанын анықтаған жағдайда тиісті шара қолданып, ретке келтіру қажет, дейді аймақ басшысы. Жұмысы қайта жанданған кәсіпорындардағы қызметтерді қалпына келтіру, инфрақұрылымдар мен негізгі қорлардың жоғарғы пайыздық мөлшерлемелерінің болмауымен күрделеніп отыр. Сондай-ақ, талдамалы тауар нарығындағы жоғары бәсекелестікпен байланысты пайданың төмендеуі де кедергі келтіруде. Дегенмен де, аймақта дағдарып қалған өндіріс ошақтарының жұмысын жандандыру шаралары жүргізіліп жатыр. Қазіргі кезде кәсіпорын аясын кеңейту жоспарланып отыр. Жөндеу жұмыстары да жүргізілуде. Соның нәтижесінде жыл соңына дейін 97 адам жұмыспен қамтамасыз етілмек. Бірінші кезекте тиімді инвесторларды тарту, түрлі мемлекеттік бағдарламалар шеңберінде қолдау көрсету және шағын қалаларды дамыту арқылы тоқтап тұрған кәсіпорындардың күре тамырына қан жүгіртіп жан бітірмек. Бірнеше өндіріс ошақтары 2015 жылғы қолдау шаралары аясында облыстық іс-шаралар жоспары қатарына енген. Яғни оларға теміржол қызметтері, электр энергиясы, қосымша құн салығы секілді басқа да түрлі шаралар төмендетілген тарифтермен ұсынылмақ. Тоқтап қалған өнеркәсіптерді осылайша жандандыру өндіріс орындарының өсуінің басты қорларының бірі болмақ. Управлению промышленности индустриального Облыстық өнеркәсіп және индустриалды инновациялық даму басқармасы қала және аудан әкімдерімен бірлесе отырып, тоқтап қалған кәсіпорындарға арналған бағдарламаларды қайта қарап шығуын тапсырамын. Аймақ басшысы жиын барысында қала әкімдері мен бөлім басшыларына бірнеше тапсырмалар қатарын қадап айтып, орындалуын өзі тексеретіндігін ескертті. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы Хафиз Мақажанов атындағы клиникалық аурухана алдына атақты хирургке ескерткіш орнатылды. Соғыстан кейінгі 1947 жылдан 30 жылдан астам еңбек еткен Хафиз Жанабайұлының Қарағанды медицинасы үшін еңбегі өлшеусіз. Тас белгіде дәрігердің жұмысындегі сәті бейнеленген. Хафиз Мақажанов атындағы облыстық травматология және ортопедиялық аурухана алдындағы салтанатты рәсімге Мақажановтың ұрпақтары мен шәкірттері қатысты. Хафиз Жаңабайұлының үлкен қызы Тамара апай әкесінің еңбегі еленгеніне өте қуанышты. Профессордың қызы ата жолын қумай математика саласын таңдаған. Ал Асқар Таудай Хафизаға өзіне барлық жағынан үлгі болып келген. Отбасы алғашқы кезеңде осындағы аурухана ішінде тұрған екен. Мен туған үйіме, туған жерме қайтып келдім. Біздің бұл жерде балалық шағымыз өтті. Бұл мерекелік шара көптеген естеліктерді еске түсіреді және болашаққа жол сілтейтін күш қуат береді. Хафиз Жаңабайұлы Мақажанов соғыста госпитальде оташы болған. 1947 жылдан бастап Қарағандыға келіп жұмысын бастайды. Одан кейін 1958 жылдан медицина институтында травматология, ортопедия және әскери далалық хирургия кафедрасының 25 жыл бойы үздіксіз меңгерушісі болады. Ескерткіште хирург сәтті мүсінделген. Ескерткішінің мағынасы дәрігердің бейнесі. Оңғаз былай тұрғанда Қарағанда снимкті қарап жатыр. Ең сосын ойында операция қалай өтеді, пациент қалай сосын өмір сүреді, натуральный снимк басқаруында. Облыс әкімі ескерткішті өзі келіп ашты. Аймақ басшысы клиникалық бөлмелерді аралап, аурухана жұмысымен және қызметкерлермен танысты. Құттықтау сөз сөйлеген әкім профессордың еңбек көптің көкейінде қалатынын және құрмет тұтатынын атап өтті. Бүгін Қазақстан атақты хирург, травматологы, медицина ғылымдарының докторы
отандық хирургияның корифейі Хафиз Мұқажановтың ескерткіші ашылып отыр. Бұл ескерткіш Хафиз Мұқажановтың есімі мен еңбегі ел жадында мәңгілік қалатындығын белгісі. Клиникалық аурухана жылына жарақатпен түскен 9000 жанды емдейді. Бүгінде 400-ден астам маман еңбек етеді. 42 айында Хафиз Мақажановтың 100 жылдық мерейтойына орай халықаралық ғылыми практикалық конференция өткізу жоспарлануда. Жаңабек Нарф, Олжас Аббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қазақ хандығының 550 жылдығына орай Ұлытаудың бауыр айында үлкен ас берілді. Ел билеушілерінің ордасы тігілген орынға 100-ден астам киіз үй тігілді. Мерекелік шараға жиналған құрметті қонақтар мен жергілікті билік өкілдері Ұлытаудың қасиеті мен халқымызға берер мол рухани тәрбиесін көпшілікке түсіндіріп өтті. Ұлытау ұлтиясы топырақ киелі мекен. Қасиетті өлкеде хандар мен билер еліміздің іргесін нығайту үшін келелі кеңестер өткізген. Талай қан жорықтарды батыр бабаларымыздың ізі қалған. Ел билеушілері мәңгілік орын тапқан аймақта Қазақ хандығының 550 жылдығы аталып өтуде. Қазақ халқының 550 жылдық мерейтойы Ұлытаудан басталып, 3 күн бойы елдіктің туын көтерген батыр бабаларымыз мен хандарымыз, билеріміз жайында конференция жиындары өткізілді. Олардың рухына Құран бағышталды, тарихи орындарға ескерткіштер орнатылды. Жошыдан бастап Кенесары ханға дейінгі ұлт көшбасшыларының мол мұрасы сақталған өңірде халық рухын көтеретін рәсімдер жылда ұйымдастырылуы тиіс дейді жергілікті өлкетанушылар. Жау жүрек мың баладағы сюжеттің бастауы міне осы ұлантының бойында болған. Кезінде академик Қаныш Имантаев Сәтбаев былай деген екен: орыстарға Кремль қандай қасиетті болса, қазақ елі үшін Ұлытаудың орнында сондай қадірменді деп. Сол қадірменді қасиетті киелі топырақ бойымызға дари берсін. Ұлытаудың бойында өткен Қазақ хандығының 550 жылдық мерейтойын кәсіпкерлер мен осы өңірдегі халықтың жиналған қаржысына ұйымдастырылды. Мерейтойды өткізуге Ұлытау ауданымен қоса Жезқазған, Жезді, Сәтбаев, Жаңаарқа аудандары да бірлесе атсалысты. Өнерпаздар ән шырқап, сахналық қойылымдар көрсетілді. Әнес Сарай, Тұрсын Жұртбай сияқты ғалымдар мен халық қаһарман Тоқтар Әубәкіровтер тұшымды ойларын ортаға салды. Қазақ жұртының ондаған құрылтайы осы Ұлытауда өткен. Қазақ халқы, қазақ мемлекеті анау мыңдаған жылдарда болған. Неге десеңіздер, үлкен қалашықтарда табылып жатыр. Мың жылдаған ол қайдан келді? Оны құрған біздің бабаларымыз. Шара аясында тұлпарлар жарысып, балуандар күресті. Топтан суырылып шыққан жүлдегерлерге автокөлік сыйға берілді. Аламан бәйгеде Қуат Ахметов, тоқ бәйгеде Шалқар Төлеген бас бәйгені иеленді. Қазақ күресінде балуандар арасынан Асылхан Барменов түйе балуан атанды. Жаңабек Нарев, Олжас Қабасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Сұрыптау кенті тұрғындарының назарына Қарағанды су жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жаңа су құбыры желілерін пайдалануға беруіне байланысты 26 тамыз күні ауыз су беруді уақытша тоқтатады. Молдағұлова, Успенский, Жекібаев, Юная, Октябрь, Дружба, Зеленый, Лок көшелері мен нөмірі 16 өрт сөндіру бөлімшесінде су болмайды. Сондықтан тұрғындардан тәуліктік ауыз су көлемін жинап алуларыңызды сұраймыз. Уақытша орын алған қолайсыздықтар үшін Қарағанды су компаниясы алдын ала кешірім сұрайды. Аймақта қоян қолтық ұрысынан облыстық турнир өтті. Атазанымыздың 20 жылдығына арналған сайысты облыстық ішкі істер департаменті ұйымдастырып отыр. 80-ге тарта полицей салмақ дәрежесіне қарай бөлініп сынға түсті. Тақырыпты тілші тарқатсын. Мерей Жұбанов ел тыныштығын күзетіп қана қоймай спорт жанашыры. Ол самбо, дзюдоның шебері. Қоян қолтық күресті полицей болғалы серік етіп келеді екен. Осы спорттан Қазақстан полицейлерін бағындырып, тіпті президент кубығына қол жеткізген. Бұл сайыс бізді шынықтырып, аттестациядан сүрінбеуге мол мүмкіндік береді, дейді полицей. Қарсыластар мықты, сол қарсыластарға кішкене былай ойлап, настрой алып, кішкене соған дайындалам. 80 полицейдің басын қосқан турнир тартысты болды. 19 команда өз арасынға түсіп, кім мықтын анықтады. Полицейлер өз шеберлігін шыңдап, жеңімпаздар республикалық чемпионатқа жолдама алады. Бүгін Қазақстан республикасының конституциясына 20 жыл толуына орай және Динамо спорт қауымының 90 жылдығына орай ішкі істер департаменті қызметкерлер арасында қоян қолтық ұрысы бойынша ашық турнир ұйымдастырылуда.
Ашық турнирде Арлан, Қарағанды және Теміртау командалары жеңіске жетті. Оларға арнайы грамота мен кубоктар табысталды. Күләзе Мирханқызы, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгін Приозерск қаласы маңында құтқару станциясында Қазақстан Республикасы Ішкі істер департаментінің апаттан құтқару қызметінің республикалық оқу-әдістемелік жиынының салтанатты ашылуы өтті. Шараға облыс әкімінің орынбасары Андрей Ляпунов, төтенше жағдайлар басқармасының қызметкерлері қатысты. Нептун 2015 деп аталған жиынның негізгі мақсаты судан құтқарушылардың ортақтасып тәжірибе бөлісу, жаңа машықтар енгізу мен кәсіби біліктіліктерін арттыру. Аталмыш жиынға Ішкі істер департаментінің апаттан құтқару қызметінен 18 команда қатысып жатыр. Балқаш көлі маңында өткізілетін жиын 28 тамызға дейін жалғаспақ. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.